Ей, сен! Сен Арманиға лайк бастың ба? Каналына жазылдың ба? Онда жазыл. Әйтпесе оны өлтірем. Хей, сәлем, достар, сіздермен бүгін мен, Армани. Мен, короче айтқанда, Гренни сияқты ойын ойнайын деп отырмын. Және мен Роблокстан бір рет осы ойынды түсіріп көргенмін. Бір ай бұрын түсіргенмін. Және бүгін біздер деген найди бабушканың печеньесін ұрлап қашатын боламыз. Короче, есік ашылмайды. Қай жаққа барамыз біз? Ана жерде. Так, біздер деген бабушканың печеньесін ал деп тұр бізге задание. О, адамдар жүр. О, осы екен ғой. Е, жынданды. Қашамыз, давай, давай, қаш, қаш, қаш. Қаш, қаш, қаш. Ұстап алады қазір бізді. Қашу керек бізге. Найдите шерденный. А, міне, міне, міне. Өзі де ашылып тұр ғой. Давай алайық. Келе жатыр. Қашамыз тез, тез. Сөйтіп аламыз, сөйтіп қашамыз. Достар, мына Гренни бұрынғы, мынау Гренниге ұқсаған бабушка ше, аяғы ақсаңдап жүрген, мына қараңыздар. Көрдіңіздер ме? Бүйтіп жүреді ғой. Қызық, иә? Мына қараңыздар. Маған жетуге қайда ол? Так, біздер деген чердакқа келдік. Былайға өтіп кетеміз ғой. Так, ей, ё-моё, чуть-чуть қалды ғой. Ема, давай, давай. Так, жайлап не қылмасақ, ұтылып қаламыз. Мынада да. Давай, давай, опа. Мынау да сондай ғой. А, е. Так, баспалдаққа мінеміз. Достар, осы Roblox жалғастырайын ба? Жалғастыратын болсам, онда сіздер осы видеоға 10 немесе 20 лайк жинап тастаңыздар. Сол кезде мен шығаратын боламын. Бұл сіздер үшін оңай, ал мен үшін бұл көптеген еңбекке апаратын жол, короче айтқанда. Так, біз далаға шықтық. Далаға деп мынандай жер. Мына, түсіп қалмайық. Давай. Ей, ё-моё. Түсіп қалдық. Қазір қайттан бастаймыз. Так, достар, жаңа айтып кеткендей, видеоның басында көргендей, сіздер лайк баспасаңыздар, мені өлтірем деді. Сондықтан алдын ала лайк басып қойыңыздар, комментарий, өз пікіріңізді, өз комментарийіңізді жазса, маған да қолдау болар еді. Ай, ё-моё. Және көптеген жеңістерге, нелерге, көптеген жетістіктерге жететін едім. Және видео түсіруге де мотивация болады. Көп созбай өз видеомызды жалғастыра берейік. Так, өтейік, дұрыстап өтпесек мына жерден ұтылып қала бердік қой. О, давай. Мінейік. О, міндік, түсеміз. Так. О, апашка келе жатыр. Қаш, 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 қаш. Қаш, қаш. Жаңа айтып кеткендей, лайк басып кетіңіздер. Так. Біздер деген астыға қарай түсіп бара жатырық. Подвал ма, не зат. Ана жерден өтеміз, давай. Опа. Мен тек бұны ойнап көрген жоқпын. Бұл Robloxты тек бағана бір ай бұрын ойнағанмын, тек видео түсіру үшін, қызық болу үшін деймін. Қазір такси бос қызық болып жатыр, сол үшін түсіргім келді. Енді бүгін ойнап көрейін деп отырмын. Видео үшін емес, өз қызығы үшін ойнап көрейін деп отырмын. Және сіздер де лайк басатын шығар, мен видеоны монтаждап күшті қылып шығарсам, мені қолдайтын шығар деп ойлап шығарып отырмын. Достар, тез-тез 400 ботқа жетейік. Сол кезде мен деген күнде Robloxтан видео шығарамын. Кәдімгідей Алик Кезеттер түсіреді ғой, сол сияқты түсіремін, короче. Robloxтан күнде видео түсіремін. 400 ботқа жеткізіңдерші. Тым болмаса андай ата-аналарыңның телефоныңнан тіркеліңдерші, өтініш. Сіздерге осы жалынамын. Мына жер қап-қараңғы болып кетті. Е, ма, зомби, қаш, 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 қаш. Қашу керек. Е, ба, зомбилар көп қой мына жерде деген. Мә, бізді зомбилар қуалап жатыр. Әженің жіберіп қойғаны ғой онда. Жаңа айтқандай, лайк басып кетіңіздер. О, лайк басып кетіңіздер және каналыма тіркеліңіздер. Короче, достар, мынандай аккаунт ашып, маған тіркеліп қойсаңыздар болады, лайк басып. Өз аккаунттарыңыз болса, немесе достарыңызға жіберіп осы видеоны Барынша дамытайықшы. Әйтпесе жалығып кеттім. 300 бот, 400 ботқа жеткім келеді, өйткені ол да маған күшті мотивация береді, яғни айтқанда видео түсіруіме көмектеседі. Күніне видео түсіріп тұрмын ғой мен сіздер үшін. Мына жерге келдік. О, қашып кеттік бабушкадан. Короче айтқанда, давай жалғастырамыз. Тағы да паркур. Бұл жерден дұрыстап өте алмасаң, астыда сенің бір жеріңе кіріп кетеді. Сен өліп қаласың. Барынша тырысу керек ұтуға. Так. Каналға жазылып, лайк басып кетіңіздер, өтініш. Так, мен бұл жерде, короче айтқанда, мен бұл жерде көп рет қиналдым. Сондықтан екі икс-қа қойғаным дұрыс болды, өйткені уақыт кетіретін еді. Так, біз осы жолы өтеміз. Давай, давай. Давай, давай. Өттік. Короче, осы жерден ары қарай жалғастырамыз. Біз мына жерге келдік. Так, бірінші первое местода Нұрзихин деген мынандайдан ұтқан. Біз неше минутта ұта аламыз бұны? Полный ұтқанда біз ұта алмаймыз ғой бұны. Қиын ғой. Так. Уи, давай, секір, секір. Давай, опа. Жеттік, давай. Секір. Ой, құрсын. Давай, давай, давай. Бізге тез-тез ұту керек. Ой, секіре алмай қаласың да. Так, секір. Опа. Енді мына жерден абайлау керек. Қатты секіру керек. Давай, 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 секір. Уф, енді ары қарай өту керек. Давай, секір. Секір. Давай, жетіп қалдық. Давай, давай. Оп. Эх, ё-моё. Тез, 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 давай. Тез, тез жету керек бізге. Давай. Ой, құрсын. Біз мына түрімізбен 10 сағатта жетейін деп отырық қой. Дұрыстап ойнайық, давай. Опа, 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 опа десем осы күтім ғой. Опа. Давай, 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 секір, секір. О. Так. Жетіп қалдық. Давай, давай, давай. О, мә, аяқ бар екен әлі. Давай, абайлау керек. Опа. Давай, давай, давай. Давай. Давай, секір. Уф. Мына жақтан жайлап өтпесек, өте алмайсың. Қиын мына жерде. Так. Давай, жайлап. Секір, давай. Оп, давай. Уф, болдық. Енді остановить етеміз. 98 времяда біттік уақытты. Ей, сен мә. Анау ананы күтіп тұр екен ғой, ана домалақты. Мен қайдан білейін, басып бара жатырмын ғой кәдімгі. Не болып кетті? А, болды. Давай. Домалақ ана жақтан келеді екен ғой, ә? Так, тез-тез болу керек, әйтпесе жылдам келіп қалады ол. Енді соңғы сағат күтіп тұрайық. Мә, домалап кәдімгідей өп үлкен ғой. Болды. Енді келдік бір жаққа. Так. Мына жерде бір зат тұр. Кокиузка. А, мынау не ол? Бабуля Гедон. Мә, бабуля шықты. Мә, неше бабуля шықты. Солардың бәрін құртыру керек па не? Е, бой. Мына бабуляны тез-тез өту керек. Ал, тез-тез өтейік ал. Уф, өттік қой әйтеуір. Көп уақыт өттік қой. Так, мен, короче айтқанда, уже ұттық па не уже? Уже біткен сияқты ойын. А, бітті, бітті.